Баршаңызға қайырлы күн достар, каналыма қош келдіңіздер. Мен бүгін сіздерге өте дәмді әрі жеңіл дайындалатын муравейник десертінің рецептісімен бөлісемін. Сонымен қатар осы видеода дастарханға ұсынылатын екі түрлі әдісімен бөлісетін боламын. Видеоны соңына дейін қарап, менімен бірге дайындап көріңіздер. Ең алдымен 3 жұмыртқаны шағып алып, үстіне құм шекерді салып, венчикпен шекерді езіп, біркелкі масса болғанша езіп аламыз. Содан соң бөлме температурасына алдын ала шығарылып қойған сары майымызды үстіне салып, және ас содасын содан соң 5 ас қасық кез келген пайыздық сүт құйып, және 1 ас қасық сұйық май құйып болған соң барлығын араластырып аламыз. Мінекей біркелкі массамыз дайын. Енді үстіне 3 кесе ұнды аз-аздан салып, біркелкі қалыпқа келгенше қолымызбен елеп аламыз. Осында бір-біріне оңай жабысып қамыр шығуы тиіс. Мен қамырды 4-ке бөліп, әр қайсын целлофанға салып, мұздатқышқа 3 сағатқа салып қоямыз. Егер де сіздерге дәл сол күні пісіруге қажет болмаса, дәл осы рецептпен 1-2 апта бұрында дайындап қойып пісірер алдында 1 сағат бөлме температурасына шығарып қойсаңыздар болады. Бұл қамыр біраз уақытқа мұздатқышта сақтала береді. Енді біздің дөңгелек формадағы қамырымызды алып мен үккіштен өткіздім. Ал сіздер мясорубканың ең кішкентай дөңгелегінің пішінімен өткізсеңіздер болады. Мен противенді майламаймын, өйткені қамырымыз майдан тұратын болғандықтан. Қызып тұрған пеште 180 градус шамамен 25-30 минутта салып пісіріп аламыз. Піскен қамыр қолмен де, қасықпен де өте оңай ұсақтап үгітіледі. Ал енді мен өзімнің нұсқамда муравейникті араластыратын қарапайым қоюландырылған сүтпен және алдын ала шығарып қойған сары майға және үстіне 3 ас қасық балды қосып барлығын араластырамын. Барлығын дәл осылай қасықпен араластырамыз. Енді дастарханға ұсынатындай 2 нұсқасын көрсететін боламын. Тарталеткі пісіретін формаға салар алдында оңай алатындай етіп формамызға целлофан төсеп, муравейникті салып форма шығарамын. Мінекей айналасы гармошка формада әдемі көрінеді. Екінші формаға мен рюмка алдым. Сол рюмкеге целлофанды төсеп, мінекей әдемі сопақша тәрізді форма шығады. Ал енді үстіне шоколадпен әсемдейміз. Біздің муравейниктеріміз дайын, өте ерекше, дәмді шығады. Жасалу жолы да оңай, әрі қажетті құрамды барлық қолжетімді. Үйлеріңізде міндетті түрде дайындап көріңіздер. Сіздердің және дайындайтын десерттеріңізге айналатынына күмәнім жоқ. Бүгінгі рецепттерім сіздерге ұнайды деген ойдамын. Алдағы жаңа рецепттерді жіберіп алмас үшін менің каналыма тіркеліп, лүпіл басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Баршаңызға сәттілік.